Сәлем, сәлем, достар! Мен тамағым ауырып қалды. Мен сендерге бүгін жаңа жылдық модты көрсетемін. Бұл жаңа жылдық модты сендер MCP мастерден скачать етіп алсаңдар болады. Бұл жаңа жылдық мод өте қызықты, сендерге керек деп ойлаймын. Жаңа жылда, келе жатқан жаңа жылдармен менде уже 12 подписчик болды, подписчиктер жиналып жатыр. Так, қазір, достар, менің тамағым ауырып тұр, бірақ та сендер ренжімеңдер, менің тамағым ауырып тұр, дауысым сондай болып тұрса. Так, бірінші мод бізде жаңа жылдық мод. Бізге не істейді ол? Бір бірақ мод бізге екі түрлі машина береді, кәдімгі айдайтын машина. Ал екінші мод бізге шыршаны береді. Енді бәрі бір мод қой. Содан кейін аңғарыңдар, кәдімгі шынайы жаңа жылдық шар. Тағы да міне, камин деп тұр ғой. Қараңдар, от жанбай тұр ғой, иә. Қазір тағы да бір рет ұрсаңдар, ода от жанатын болады. Сосын жаңа жылдық андай сендердің мектептерінде, үйлерде іліп қоятын кәдімгі не, мынандай нелер береді, лента сияқты нелерді береді. Сосын сыйлықтар береді. Міне, қараңдар, сыйлықтарға заттар жасасаңдар болады. Тіпті бұны міне қазір қояйын. Содан кейін бұл мод сендерге жаңа жылдық свеча береді, қараңдар. Так, тағы не бар? Конфеты. Бұны жесең болады, кәдімгі конфет береді Майнкрафтта. Жаңа жылдық модта көптеген заттар береді. Мысалы, сендерге көрсетпеген заттарды қазір көрсетейін. Мен оларды өзім де көрмегенмін, кеше ғана модты жаздым. Және келе жатқан жаңа жылдармен, достар, қазір менің тамағым ауырып тұр, сондықтан ренжімеңдер. Ол не? О, а, жаңа жылдық адамдар, бұл модта бөлісе. Тағы да, так, салон прячет человек. О, а, андай пряниктен жасалған адамдар дейді да, көрдіңдер ме, достар? Жаңа жылдармен. Так, не мынау? Сант, сант дейді. О, қараңдар, достар, кәдімгі шынайысына ұқсайды бұл мод. Ал мынау, так, пряничный домик дейді, торт қой мынау, торт. Алтын. И мына, енді мына затты көрсеңдер, таңғалмай ақ қойыңдар. О, мынау жанады екен ғой, қараңдар. Так, қараңдар, бұны ашып, ішіне заттар салсам болады. Бұл кәдімгі шұлық, иә, шұлық, сондай затқа салсам болады. Шұлық, носки сияқты шұлық қой. Жаңа жылдық модта бізге беретіні не? Тағы да не бұл? Қар түскен шырша, сондай заттар береді сендерге, достар. Лайктарыңды басып отырыңдар. Сендердің лайктарыңа, бұл сендердің лайктарың басқандарың маған келеді, өйткені ол видеода сендерге жаңа жылдық модты көрсеттім. Содан кейін, так, не, қараңдар, машинаны айдасаңдар да болады. Қазір сендерге от третьего лицадан. Міне, достар, қараңдар, бұл мод деп ғой, мод. Міне, қараңдар, кәдімгі шынайы машина, міне, айдасам болады. Мен от третьего лицаға қойдым, міне, өзім көрсетіп тұрмын сендерге. Қараңдар, скорость көрдіңдер ме? Осындай машина добавить етеді. Сендер Майнкрафт Про. Сау бол.